Шымкенттегі бүтін бір мөлтек аудан балалары бұрынғы зауыт қалдықтарының ортасында оқып отыр. Атап айтқанда, жас Дәурен ықшам аудандағы оқушылар кезінде құрылыс компаниясының қосымша ғимараты болып, кейін ыңғайластырылған мектепте білім алуға мәжбүр. Ғимарат ескі болғандықтан ондағы спорт зал, акт залы талапқа сай келмейді. Ең бастысы бұл емес балалардың денсаулығы. Өткені қазіргі мектеп кезіндегі шифер зауытының аумағында орналасқан, қасында цемент зауыты бар. Сондықтан оқушылар уланып жатыр ма деп алаңдайды ата-аналар. Бүгінде 207 бала білім алатын нөмір 67-ші негізгі мектеп қазір қирандылардың қақ ортасында қалған. Себебі айналадағы зауыт фабрикалардың барлығы бүгінде бұзылған. Тек іргеде шаңы бұрқырап Шымкент зауыт тұр. Ал балалардың өз бұл мектепке шыбын жандарын шүпірекке түйіп темір жолды өтіп қатынайды. Ауыр жүк вагондары жүретін шойын жол бойы ең болмаса қоршалмаған, сондықтан оқушылардың сабаққа келіп кетуін мұғалімдер кезекпен қарауылдайды. Қазығұрт темір жол деп аталады, бізге кестесін беріп қойған. Қай кездерде жаңағы кесте бойынша қоймаға зат әкелетіндігін. Ол кезде, ол жерде біздің кезекші ұстаздар қарап отырады оқушыларға, олардың сағаттары бар. Негізінде бұл білім ошағының ғимараты кезінде құрылыс компаниясының қосымша бөлімі болған. Тек 1990 жылдары 110 балаға арналып ыңғайластырылған. Содан бері тек әрлеу сұрлаумен ғана келе жатқан нысан қазір әбден тозған. Мектептің ғимараты ескі. Заманауи талабына сай мектеп керек. Қазақтың әрбір баласы заман талабына сай мектепте оқуға тиіс. 15-ші жылдан былай қарай осы ғимараттың орнына немесе басқа жерге бір мектеп салудың мәселесін көтеріп келдім. Әлі жауабын алған жоқпын. Осыдан 30 жыл алдын 110 балаға арналған ғимаратта қазір 207 оқушы қысылып қымтырылып білім алуда. Ыңғайластырылған ғимараттағы спорт залда заман талабына сай келмейді. Ал ұстаз Өмір Шыныбекұлы болса, бұл маң балалар денсаулығына да аса қауіпті деп санайды. Дәл қазір қауіп жоқ деп ешкім айта алмайды. Себебі сестің радиация туралы қорытындысы ешкім білмейді. Қашан өлшенгенін біраз адамнан сұрадық, өлшенді ма, өлшенсе радиация деңгейі қандай, оны ешкім айта алмайды. Бар ма, жоқ па деп, жоқ деп көрсеткен жоқ ешкім. Сондықтан мұқият түрде тексерілу керек. Статистикаға сүйенсек, жас Дәурен ықшам ауданында мектеп жасындағы 400-ден астам бала бар. Аймақта жайлы мектеп болмағасын, олардың көбі өзге жаққа қатынап оқуға мәжбүр. Қалалық білім басқармасының берген жауабына мән берсек, ол оқушылар әлі біраз сабылатын сияқты. Кесіп айтуға болмайды, себебі республикадан қаржы қаралады ғой бұл мектептің құрылыстарына. Сол себепті республикадан қаржы қаралған жағдайда дер кезінде мектептің құрылысы басталады. Басқарманың айтуынша, осы жылы мектеп аумағына санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің өкілдері талдау жүргізген, сөйтіп ешқандай қауіп жоқ деген қорытынды берген. Бірақ зияткер ұстаз қоғамдық бірлестігінің төрағасы онымен келіспейді. Ол желдің бағытын ескеріп, жиі талдау жасау керек деп санайды. Мақсұт Жарылқасын, Данияр Мәметов, Атамекен Бизнес арнасы, Шымкент.